Перғауынның өлуі. Перғауын уәдесінде тұрмай, Исраиль қауымын босатпаған соң, Мұса алейхиссалам өз қауымын алып, қашуға тура келеді. Мұса пайғамбар барлығын алып, Қызыл теңізге қарай кетеді. Енді оларды ол жақта ешқандай кеме күтіп тұрған жоқ, бірақ Алла бұйырған соң, сол жаққа қарай жол жүреді. Бұл хабар Перғауынға жетіп, әскерін жинап арттарынан шығады. Ақыры кетіпті ғой, кете берсін демейді да. Тәкәбарлық қой сол баяғы. Таканса мойындамайды ұтылған. Сөйт Мұса қауымымен бірге Қызыл теңізге жетеді. Енді теңіз төменде орналасқан, жоғарғы жағында тау бар да. Сол тау жақтан Перғауын әскерімен келеді. Перғауын Мұсаның қауымын көреді, Мұсаның қауымы Перғауынды көреді. Мұсаның қауымы қорқып, шағымдарын айта бастайды. Қайда алып келдің бізді? Не істейміз енді? Сен бізді Перғауынға ұстап бергің келді ғой, сен бізді алдадың ғой деп. Сонда бәрі Мұсаның таяқ жайлы біледі да, ол енді мұғжиза екен. Бірақ бәрі біліп тұр да, ол мен Мұса еш нәрсе істей алмайды, пока Алла бұйырмайынша. Оны Мұса өзі де біліп тұр. Сонда Алла бұйырады. Мұса таяғымен ұр дейді. Таяғымен ұрып қалған кезде теңіз 12 жерінен коридор болып ашылады ғой былай. Биіктігі таулар сияқты болады. Неге 12 жол ашылады? Себебі өткенде айтқанда Яқуб пайғамбардың 12 баласы болды. Ішінде Юсуф Бениаминдер бар. Сол 12 баладан 12 рулы ел тарайды. Сол 12 руға бір-бірімен жағалас қалмасын деп 12 жол ашып береді. Енді жол болғанда да анда даңғыл жол ғой, тропинка ғой әдемі. Бір қызығы, жаңа ғана судан ашылды. Негіз балшық болу керек қой. Бірақ Алланың құдіретімен құрғақ жол ғой. 12 рудың адамдары 12 жолмен қашады, арттарынан Перғауын қуалайды. Сөйтіп Мұсаның қауымы теңіздің ар жағынан шыға бастайды. Сол қауымның ең соңғы адамы теңізден шыққан кезде, ол кезде Перғауынның әскері уже ортаға жетіп қалған. Теңіз толығымен жабылып қалады ғой. Перғауын бар, оның әскері бар, барлығы теңізде батып, қиналып, арасында айқай шулар естіледі. Соның барлығын Мұсаның қауымы өз көзімен көріп тұрады. Неге қарап тұрады деп келген? Себебі Перғауын және оның қауымы Исраиль қауымын бәленбай жыл бойы қол қылып, олардың сәбилерін өлтіріп қинаған ғой. Алла әділ. Зұлымдыққа ұшыраған Исраиль қауымы Перғауын және оның қауымының қиналып жатқанын өз көздерімен көріп ләззат алып тұрады ғой. Сонда батып бара жатқан Перғауын Исраиль қауымының Раббысына иман келтірдім, мен мұсылмандардан болдым деп тәубе ете бастайды. Сонда Алла, қазір ма? Енді ма? Сен зұлымдық қылушылардан болдың ғой. Сенің денеңді сақтап қаламыз, артыңда келе жатқандарға белгі үшін дейді. Сонда Перғауынның жаны алқымына келгенде келтірген иманы қабыл болмайды. Шынында Алла айтқандай Перғауынның денесі бірнеше жылдан кейін табылды. Перғауынның денесі, оның оқиғасы Алла айтқандай қазіргі заманға дейін адамдарға ғибрат болып жатыр.